Шоқанның кереметтей мынау тарихқа бүкіл неге сіңген еңбегі ол мынау қырғыздардың Манасты көрсеткен. Мысалында тек Манастың ішінде әкелсе Көкенайдың несін соны аударған. Ол мысалында соны аударған қазіргі тілге сонымен қатар сондықтан да қазақтың екі ұлысы осы қырғыздың ұлы не туындысы Манас қой. Соны сақтап қалған бірінші Шоқан Уәлиханов болса, екінші Мұхтар Омарханов әуе. Дүние толып қылқылдап, жер сойылып былқылдап, арғымақ аттар алқылдап, алтынды денсе жарқылдап, екі өлепсіз ұрылды, ерлердің көбі қырылды, шақ түскіне түн болды. Тө бой тірешкен қалың қол, ем бір-бірін көрмес кім болдың ой. Шындық жамбасы бер жүрет, шылбырын сүйріп ат жүрет, күресілері бір үйдей, күштер өліп жатып тұр, барысқандары бір үйдей, балдандар өліп жатып тұр, желігіне жел жетпес, еріндер өліп жатып тұр, тажылары башында, қанлар өліп жатып тұр, қалқандар қалқайып, чөкінтөдейден қайып, шерлер өліп жатып тұр.